Ал сіз Арыс қаласында социалистік еңбек ері тұратынын білесіз бе? КСРО кезіндегі ең үлкен марапат алтын жұлдызды кеудесіне таққан Әуезхан Салықбаев 9 жолдың торабындағы қалада ғасырға жуық ғұмыр кешіп келеді. 1929 жылы Арыс қаласында дүниеге келген қазыналы қарияның шаңырағына Түркістан облысы мәслихатының хатшысы Қайрат Балабиев барды. Темір жол саласында еңбек еткен Салықбаев Арыста жарылыс болған күні сабырлық сақтап, Алладан тек дұға тілеген. Социалистік еңбек ерімен көршілес тұратын үйлерге зақым келіп, шатырлары қирапты. Тек қазыналы қарттың баспанасы дін аман. Бұл оның дархан пейілі болар деп таңғалдық. 90-нан асқан Әуезхан Салықбаевтың көз жанары көрмейді. Жарылысты көзімен көрмей, түнекте отырса да өмірге деген құлшынысы зор еңбек ері Арысты жан жүрегінде отыр. Салықбаевтың жанына жақындап денсаулығын сұрағанда әрбір тұрғынды туған жерін сүюге, қамқорлық жасауға шақырады. Арыстағы ағайын үшін Алладан сабыр, төзім тілеп отыр. Көке, мына сіздің үйге мен таңғап отырмын. Қасиетті үй, қасиетті адам болғаннан кейін сіздің үйіңізден жаңағыдай Алла тағала қорғау қапты. Мына облыстың әкімі айтып отыр. Үйін ремонттау керек болса ремонттап берейік. Иә, шиферін ауыстыру керек болса бәрін ауыстырып берейік не қылайық деп. Бәрі Құдай сақтаған. Осы жердің күні қазір ыстық қой. Соған Шымкентте біраз жігіт асамай-ақ қояйын. Осы туған жерде келмей отыр. Құдайдың көрсетіп атқаны әркімге. Олар туған жерін сатқан. Басқа әңгіме жоқ. Алла туған жердің топырағын көру керек, Құдайдан тілеу керек. Алла Арысты жарылқа, ел жұлды жарылқа деп тілек қылу керек. 10 тиын тапса кейбіреулер аспанға қарайды. Жоқ, Құдайды ұмытпа, Құдайды ұмытпа. Жоқ болдың ба, Құдай бар болса, маңда мың тобыр шүкіршілік жасау керек. Мен жоқ болдым, жетім болдым. Біреу бір тақия нәрсе берді. Әле Құран оқығанда баса қыламын.